Өзбекстанда өтіп жатқан әлем чемпионатында күндізгі сессияда рингке шыққан 3 боксшымыз да финалға жолдама алды. Қазір кешкі сессия жекпе-жектері өтіп жатыр. Тағы 2 жерлесіміз шаршалаңға шығады. Толығырақ Ташкенттен тікелей байланысқа шыққан әріптесім Айбек Намазбаев айтуға дайын. Айбек, сөз өзіңде. Кешір Асылбек, күндізгі сессияны жеңіс алмақтағы спортшылар бастап шықты. Әсіресе енді қалың көрерменге әр кездесуінде нокдаунға жіберетін Санжар Ташкенбай ресейлік Эдмунд Худоянмен кездесті. Бұл жекпе-жекте Санжар Ташкенбайдың жолы болып, финалға жолдама алса, ал Сабырхан Махмұттың жеңісі бұл сенсация деуге болады. Себебі оның қарсыласы үш дүркін олимпиаданың қатысушысы Йозвани. Ал енді күндізгі сессияны түйіндеген Дулат Бекбауов әлем чемпионатының дебютанты болса да, жарқын жеңісті жолын бастап, финалға жолдама алды. Ал кешкі сессияның алғашқы жұбы Асланбек түсіндірген дәл қазір менің артымда жекпе-жек өткізуде. Бұл жекпе-жектен кейін Нұрбек Оралбай да шаршы алаңға көтерілетін болады. Ал олардың нәтижесін алдағы уақытта айтатын боламыз.